Алматы әуежайының маңындағы жер телімдерін саудалады деп айыпталған Талғар ауданының 5 экс-шенеунігі мен риэлторға сот залында соңғы сөз берілді. Үй қамақта жүрген бұрынғы шенеуніктер кінәлерін мойындап қана қоймай істеріне өкінеді екен. Ал оңды-солды сатылған сол жерге клиент тауып берген риэлтор Нұрайым Алданыш өзіне артқан айыпты тақыр мойындаған жоқ. Егер заң бұссам, оны мойындап, өзгелер секілді бір нәрсе айтатын едім, онда әрекетке бармадым, ешқашан қылмыс жасамадым, түрлі айғақ заттар арқылы бұл қылмысқа қатысым жоқ екенін дәлелдедім. Нұрайым Алданыш тіпті ешбір құжат рәсімдемегенін айтады, сондықтан судьядан өзін ақтауды сұрап отырым. Ал 5 экс-шенеунік тағылған айыппен келіскенмен бас бостандығынан айыратын жаза кеспеуді өтіндім. Олардың бірі кәмелет жасына толмаған балалары барын айтса, енді бірі отбасында жалғыз асыраушы екенін жеткізді. Бұдан бұрын мемлекеттік айыпталушылар сот залындағы 6 адамға 4 пен 6 жыл аралығында жаза тағайындауды сұраған болатын. Оның ішінде риэлтор 5 жылға сотталуы мүмкін. Естеріңізге сала кетейік, 2019 жылы желтоқсанда Алматыдан Нұр-Сұлтанға ұшқан БКР әуе компаниясының лайнері әуежай жанындағы үйге соғылып апатқа ұшыраған. Қайғылы оқиғадан 12 адам қаза тауып, 52 жолаушы жарақаттанды. Іле шала ол жерлерді сатқандарға қатысты тергеу басталып, қылмыстық іс сотқа жеткен. Енді сағызша созылған іске мамырдың 12-сінде нүкте қойылып, сот үкімі оқылады.